Көктем келісімен облыста кенелерді құжынай бастады. Эпидмаусым басталғалы өңірде 6 адамды кене шаққан. Зардап шеккендер дер кезінде медициналық көмекке жүгініп, асқынудың алдын алған екен. Ал облыстық санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінің мамандары тұрғындарды сақ болуға шақырады. Біреу білсе, біреу білмес, кенеден ең қауіпті инфекцияның бірі кене энцефалиті таралады. Ол адамның ми қабынуын тудырып, орталық жүйке жүйенің зақымдануына әкеп соғады екен. Былтыр бұл вирусты облыста 9 адам жұқтырыпты. Абырой болғанда қансорғыш жәндіктен ешкім қатты зардап шекпеген. Себебі науқастанғандар медициналық көмекті дер кезінде алған. Сақтық шараларына келетін болсақ, осы орманға барғанда осы ашық түсті киімдер киген дұрыс. Өйткені ашық түсті киімдерде осы кене жарқын көрініп, оны алуға тез-тез адамның үстінен алып тастауға болады. Және де айтатын болсақ, ол егер де адамның бойынан кенені табылған жағдайда, оны ақырындап алып, бөтелкеге салып, лабораторияға берген дұрыс. Шаққан жерді ол спиртпен обработать етіп, оны жүппен кененің бөлшектері қалмайтындай ақырындап алу керек. Бірден жедел жәрдем қызметіне жүгінуді де ұмытпаған жөн дейді облыстық санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінің бас маманы Айнаш Сағандықова. Қазір күні облысымызда кенелерді улау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Маңызды шаруа Петропавлдан бөлек өңірдің өзге де елді мекендеріне қолға алына бастапты. Және осы профилактикалық жұмыстарға келетін болсақ, осы кенелер және басқа да қансорғыш жәндіктердің масалардың және шыбындардың шіркейлердің санын азайту мақсатында облысымызда жыл сайын профилактикалық дезинфекциялық өңдеу жұмыстары жүргізіледі. Ағымдағы жылдың осы 11-ші және 22-ші сәуір аралығында Мамлют ауданының Дубровное, Искра, Покровка ауылдарында кенеге қарсы өңдеу бойынша тосқауыл дезинфекциялық жүргізу жоспарланған. Және де қазіргі кезде жүргізіліп жатыр. Күн жылынып, қардың көбесі сөгілгені кеше ғана. Биылдыққа облысымызда кене шағудың 6 жағдайы тіркеліп үлгеріпті. Мамандар тұрғындарды сақ болуға шақырады. Берді Мұрат Баймұқан, Азамат Баймұқан, муниципалдық телеарна.